Сәлем. Сіздермен осындай ерекше мотив тоқым келіп отыр. Бұл бабушкин квадрат деп аталады, бірақ кішкене өзгеше басқа түстермен араластырып тоққан кезде осындай әдемі мотив болады. Бұдан кардиган, безрукавка тоқса болады. Бәрін бір-бірін біріктіріп. Негізі менде остаток көп. Осындай остатоктардан құтылу үшін осындай мотивтерден тоқып безрукавка тоқса болады. Мен осындай қазір безрукавка тоқып жатырмын. Бұл жай бабушкин квадрат деп аталады мотив. Көрдіңіз бе, мында ерекше кішкене мына жерде гүлдің несі бар, ортасында лепестоктары бар. Ішінде квадратный мотивтің ішінде гүл тұрған сияқты келеді. Ал бұл жай. Өстіп мотивтарды жинап, осындай безрукавка тоқса өте әдемі көрінеді. Осындай тоқу арқылы осыншама көп қалған остатоктарды пайдалансақ болады. Әрбір шеберде осындай остатоктар көп қалады. Сол себепті мен сіздерге осыны остатоктан құтылудың бір тәсілін айтайын. Егер дайын болсаңыздар, сізге керегі осындай жіптер бәрі бір қалыңдықта болу керек. Біреусі жұқа, біреусі қалың болуға болмайды, себебі мотивтеріңіз несі өзгеріп кетеді. Бір қалыңдықта болуы керек. Бір қалыңдықта болу керек. Содан кейін крючок. Мен крючок номер 5 алдым. Осы жіпке нормально келеді. Примерно осындай безрукавка шығу керек бізге. Мынау безрукавкаға 25 мынандай мотив керек. 24 негізі и бір мынандай жартыдан керек. Бұны жартыны қалай тоқу керек екенін сізге көрсетемін. Қазір менде мында 13 мотив. 13 мотив, тағы маған 11 мотив тоқу керек. Енді менімен бірге тоқуға кірісейік. Бастамас бұрын біз түстін таңдап алайық. Қандай түспен біз тоқимыз? Мысалға, бұл түске, бұл мотивке 3 түсті, әртүрлі түсті жіп керек. Ортасын лепестоктар и жанындағы квадратный қылып шығаратын узор керек бізге. Мен таңдаймын, горчичный цвет таңдаймын. Бұл менің мынаның ортасы болады. Горчичный, содан кейін мынандай бирюзовый, ашық көкшіл түс. И несін, шет жағын жасыл қылайын. Өзіңіз қалауыңызша қандай түс сізге ұнайды, қалай істеңіз келсе, солай істеуге болады. Негізі бұл жерде ешқандай қатып қалған қағида жоқ. Өзіңіз таңдап аласыз. Бұл мотив скользящий петлядан басталады. Амигури кольцо дейді ғой. Мына кончиктен екі саусағымызды айландырамыз. Мынау рабочая нить екінші жақтан келеді. Міне, екінші жақтан келеді. Біріншісінен крючокты іліп, рабочая нитті шығарамыз. Осыны бір петля шығарып бекітіп аламыз. Болды. Біздің амигури кольцо, скользящая петлямыз дайын. Енді біреу, екі воздушный петля, накид, кольцоға один столбик с одним накидом. Олай емес, бір столбик, полустолбик. Бір полустолбик с одним накидом жасаймыз. Міне. Полустолбик с одним накидом. Орысшылай айтқан кезде. Накид, кольцоның ішіне кіргіземіз, петлямызды шығарамыз, үшеуінен бірақ шығарамыз. Бұл біздің полустолбик с одним накидом. Біреу, екеу,
үшеу, төртеу, бізге 8 керек бұндай. Төртеу, бесеу, алтау, жетеу, тағы да көрсетіп жіберейін. Накид. Мен накид ұстап тұрамыз. Кольцоға кіргіземіз. Рабочий жіпті тартамыз да. Крючокта бізде 3 петля тұр. Үшеуінен бірақ шығарамыз. Бұл біздің полустолбик с одним накидом деп аталады. Қазақшалап перевод жасаудың қажет жоқ деп ойлаймын, себебі бұлар уже қатып қалған терминдер. Енді бізге мына 8 мына амигури кольцоны тарттық кончиктан. Біздің скользящий петля жиналды. Енді басында біз 1-2 петля алдық қой. Соның біріншісіне біз екіншісіне соединительный петля жасаймыз. Мына екеуін біріктіреміз. Екеуінен бірақ шығарамыз. Воздушная петля. Бұл воздушная петля бізге келесі рядқа көтерілу үшін қажет. Екінші ряд. Бір петля подъема жасадық. Енді әр петляға бізге 2-ден 2 столбиктан без накида тоқып шығу керекпіз. Петля без накида. Міне осы мына 2 косичка тұр ғой. Мына бәрі полностью косичка. Соны екеуінен бірге аламыз. Без накида просто столбики тоқып шығамыз. Әр петляға 2-ден. Сонда бізде 16 петля шығу керек. Әр петляға 2-ден біреу и сол жерден тағы да екіншісін. Шатаспаймыз, асықпаймыз. Мұқият жаңағы санап отырамыз. Себебі егер бір петля артық кетсе, біздің мынау 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 лепесток шықпай қалады. Мысалы менде бір жерден қате кетті. Мысалы мынау мотивта менде қате кетті. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 болып қалды. Сонда қате болмас үшін сізде 16 петля шығу тиіс. Әр петляға 2 столбик без накида тоқимыз. Екінші рядты аяқтап қалдық. Мына соңғы петляға мен 2 тоқыдым. Енді бізге келесі үшінші рядқа көшу керек. Мына жіпті пока тиіспейміз. Бұл бізге әлі керек болады. Біз екінші жіпті жалғаймыз. Менде мынау ашық көкшіл цвет болады, түсті болады. Сразу мынаны ұстап тұрамыз да, жаңағы алдыңғы петляға крючогымыз кіргізіп, мына көкшіл түсті сразу шығарамыз. Бізде сонда плавный переход болады неге, басқа түске. Енді осы жерден бізге лепесток шығару керек. Мында лепестоктар шығарамыз. Бұл бізде 3 петли подъема келесі рядқа көтерілу үшін. Накид. Мына жерге, мына основаниясына, түбіне крючогымызды саламыз. До конца тоқымаймыз. Міне осылып қалу керек. Пышный столбики дейді ғой. Пышный столбик жасаймыз. Так, біреусін тоқыдық, екіншісі тура сол жерге қайталаймыз. До конца тоқымаймыз. 4. Бізде крючокта 1, 2, 3, 4. 4 петля тұр. Енді 4-ін шығарамыз и фиксируем. Тарттық. 2 воздушная цепочка. Бір петляның астындағы петлядан біреусін тастаймыз, өткіземіз, мына жерге тоқымаймыз. Накид. Тура осыны мына жерге қайталаймыз через петлю. До конца тоқымаймыз.
2. Мына жерде мына 3 петли подъема деген бір столбик с одним накидом соның орнын басады. Сол үшін біз қазір 4 осындай до конца тоқылмаған столбик с одним накидом тоқимыз. 1, 2, 3 және соңғысы 4. Крючокта бізде 1, 2, 3, 4 өткіземіз де. Как раз мына цепочканың несін бірге өткізіп жібереміз. Сонда 5 болады. Фиксируем. И 2 воздушный. Тағы да қайталап жіберейін. Мына кругтың бір петлясын тастаймыз, екіншісіне өткіземіз. Через петлю жасап отырамыз. Накид жасап алдық. До конца шығармаймыз. Накид. До конца шығармаймыз. Петляны ұстап тұрамыз крючокпен. Бізде бұл пышный столбик деп аталады. Мына 4 столбик с одним накидом до конца тоқылмаған. Плюс мына жердегі біздің цепочкамыз 2 воздушный, 2, 3 осы 5-еуінен бірақ шығарамыз. Фиксируем. 1, 2. Мынаны өткіземіз, мынаған тоқымаймыз. Через петлю. Накид. Не провязываем до конца. Накид. Өткіземіз, тартамыз. 2 петлясын шығарамыз да қалған қоп қоямыз. До конца тоқымаймыз. 5-еуін өткіземіз де фиксируем. 1, 2. Өстіп до конца біз мына жерге дейін келуіміз керек. Соңғы пышный столбик тоқып болдықта, енді басқа түске, мына алдыңғы түске көшеміз. Фиксируем. 1, 2 воздушный. И мына алдыңғы бірінші петляның фиксировать еткен петлясы тұр ғой, макушкасындағы төбедегі. Соған крючогымызды алып, уже басқа түстен петля шығарамыз қазір. Крючогымызды салдық та, алдыңғы жіпті, ортасын тоққан жіпті дайындап алып, осы жерден соединительный петля жасаймыз, екеуіне біріктіреміз. Мына жіпті кесіп тастасаңыз болады уже. 1 петля подъема. Так. Енді мына жерде бізде арка шығады. Әр пышный столбиктің ортасында арка. Аркаға салып 1 столбик с одним накидом. Содан кейін мына жерде біз тастап кеткен петляға ешқандай накид ештеңке демей, вытянутая петля деген жасаймыз. Накид ешнәрсе жасамаймыз. Сол петляға крючогымыз саламыз да, мынаны тартамыз петлямызды. 1 воздушная. Опять мына басындағы тұрған петляға саламыз. 1 столбик без накида. Аркаға 1 столбик без накида. Және мына астындағы предыдущий рядтағы петляға столбик без накида. Воздушная петля. Сол кезде мына әр пышный столбиктің ортасында бізде мындай разделитель болады, бөліп тұратын. Сол үшін контрастный цвет алғаныңыз дұрыс. Мысалы, мына жерде кішкене сәл ұқсас болып тұрды, содан кейін кішкене көрінбей қалды. Егер контрастный түс болса, сол кезде мына өздері мына пышный столбик выделяться етіп тұрады да, әдемі көрінеді. Тағы да көрсетіп жіберейін. Жаңағы біз мына пышный столбикті фиксировать еткен кезде төбеге бір петля жасадық. Соны аламыз біз. 1 столбик без накида. Мына аркаға без накида. Соң кейін алдыңғы рядтың петлясына, тастап кеткен ортада қалып қалған петляға салып, столбик без накида тартамыз. Мыналардың разнесімен, биіктігімен бірдей болу керек.
воздушная петля. И өстіп до конца рядқа дейін біз өстіп қайталай береміз. Без накида. Аркаға бір столбик без накида. Предыдущий рядтың петлясына тартамыз, тоқимыз, бір воздушная. Осылай біз до конца тоқып шығамыз. Соңғы петля. Вытянутый один столбик без накида жасадым. Көрдіңіз бе, уже кәдімгідей узор келе жатыр. Енді бір воздушная петля. И мына жерде біз соединительная петля жасаймыз, біріктіреміз. Енді мына жібімізді кесіп тастасақ болады. Кестік. Артқы жаққа өткіземіз де. Мына жерде мына жіптерді қалай істейміз? Бұл жіптерді бізге изнаночный жақтан өстіп жаңағы түйіп қойсаңыздар болады. Мысалға мына көкті көкке мен былай петлялардың арасымен өткізіп, крючок арқылы инемен де қолдансаңыз болады. Мына екеуін байлап, түйіп, кесіп тастаймыз. Мынаны да солай. Жіптердің арасынан, петлялардың арасынан өткізіп, изнаночный жақ болсын обязательно. Себебі лицевой жақтан көрініп қалады, содан кейін ол әдемі болмайды. Негізі инемен істесе болады, бұндай жаңа өзінің трикотажный специальный инелер болады. Сол арқылы істесеңіздер болады. Бір-біріне жақындатып, мына екеуін түйіп, жіпті кесіп тастасаңыздар болады. Енді біз 1, 2, 3, 4, 5 рядқа көшеміз. Домаға кетіп, лишний жіптердің бәрін алып тастадым. Енді келесі рядқа көшу үшін бізге басқа контрастный түсті жіпті аламыз. Қалаған жерден біз петляны кіргіземіз. Бірақ мына жерде, мысалы, 8 пышный столбик тұр. Әр столбикке біз мына жерден алып отырамыз петляларды. Мынау сияқты мен көрдіңіз бе, мына үстінен бастадым. Мына жерге мына бұрыш жасау үшін 6 столбик с одним накидом, ортасында 2 воздушный петля жасадым. Бұл мына бұрышты сол кезде келтіреді. Содан кейін мына столбик, пышный столбиктің үстінен жасадым. Сөйтіп ары қарай кете береді. Сол үшін мен айтқаным 8 болуы тиіс. Сол кезде сізге оңай болады. Енді қалаған жеріңізден, ұнаған жерден крючокты салып, өзіңіз петля шығарамыз. 1, 2, 3, 3 петли подъема. Обязательно екінші рядқа көшкен кезде біз петли подъем жасаймыз. Егер бізде столбик с одним накидом болса, онда 3 петля жасаймыз воздушный. Егер бізде столбик без накида болса, 1 петля жасаймыз. Егер бізде мынау сияқты полустолбик с одним накидом болса, 2 петля жасаймыз. Бізде қазір столбик с одним накидом болғаннан кейін біз 3 петля жасадық. Енді накид тура сол жерге 1, 2, 3 жасадық. Мынау 1 столбик с одним накидом деп саналады. 1, 2, 2 воздушная петля. Енді соны осы узорды қайтадан осы жерге қайталаймыз. 1, 2, 3. Мына бізде мынау бұрыш шықты. 1 воздушная петля, 1 воздушная петля. Енді мынаның үстіне болды ғой, келесі мына осы пышный столбиктің үстінен кетеміз. Бұл жерге біз уже полустолбик с одним накидом жасаймыз. Накид. Үшеуінен бірақ шығарамыз.
накид, үшеуінен бір-ақ шығарамыз. Полустолбик, то есть бір столбик с одним накидом жартылай тоқылған, до конца тоқылмаған. Әр мотивтен кейін, әр осындай неден кейін біз бір воздушный петля жасаймыз. Енді бізге екінші бұрыш жасау керек. Мына жерге саламыз. Екінші бұрышқа кірісеміз. Накид, бір столбик с одним накидом. Екінші столбик с одним накидом. Үшінші столбик с одним накидом. Екі воздушная. Қайтадан қайталаймыз. 3 столбик с одним накидом. Сол жерге қайтадан тоқимыз. Үшеу. Бір воздушная петля. Келесі пышный столбиктің үстінен накид. Біз уже полустолбик жасаймыз. С одним накидом. Біреу. Екеу. Үшеу. Воздушная петля. Үшінші бұрышқа келеміз. Үшінші бұрыш тура осылай қайталанады. Накид. Біреу. Екеу. Үшеу. Екі воздушный. Тағы да тура сол жерге қайтадан қайталаймыз. Біреу. Екеу. Үшеу. Бір воздушная петля. Екінші жаңағы келесі пышный столбиктің үстінен накид. Полустолбик жасаймыз. Біреу. Үшеу жасаймыз. Екеу. Үш полустолбик. Бір воздушная. Төртінші. Үшінші угол. Төртінші уголға келдік. Міне келесі пышный столбиктің үстінен тура осты угол жасаймыз. 3 столбик с одним накидом. Екі воздушная. 3 столбик с одним накидом. Бір точкаға. Бір, екі. Сол кезде бізде бұрыш шығады. 2, 3. Воздушная петля. Келесі пышный столбиктің үстінен уже полустолбик жасаймыз. 3 полустолбик жасаймыз. Біреу, екеу, үшеу. Воздушная петля. Енді мынаны біріктіреміз. Біз алдында 3 петли подъем алдық қой, соны 1, 2, 3, үшіншісіне крючогымызды салып, соединительный петля жасаймыз, біріктіреміз. Жібімізді кестік. Кончикті артқы жағынан апарамыз да, міне біздің мотив дайын. Пышный столбиктарды саусақтарыңызбен итеріп қойсаңыз, сонда пышный болып тұрады. Сіздерге ұнады деген үміттемін. Сұрақтарыңыз болса, комментарияға жазып кетсеңіздер болады.